Тағыз құрметлі тамашасылар, эфирда Салават телекомпанияның ең түйе әктапшыруы. Һәм мен оның олы барысы Лилия Шыниязова. Білеу бізсі 2020 ел башқұрт құрылтайы тарафынан башқұрт тілі елі иғылан етілген ине. Ошу оңайдан республиканың түрлі район қалаларында матур һәм көркем саралар өтті башқұрт тілін хақылап қалу һәм өттіреу мақсатында. Бідің Салават қалағында башқұрт тілі елі өнесек өткені хақында келеғі ядманан білер біт. Бүтә дөнья башқұрттары құрылтайы башқарма комитеті 2020 елді башқұрт тілі елі деп елан иту башланғысынан сыққас, бұл тәқдімді республика башлығы Ради Хабиров хупланы. Ол башқұрт тілін популярлаштыру һәм республикала башқұрттар күпләп яшеген түбәктәрді, оны уқыту шарттарын түрлі кемәлді яқшырту, шулай ақ башқұрт тілінің дәулет тілі боларак қолану дәйрәһен кеңәйтеуҙә мақсат итеп ҡуйҙы. Беҙҙең ҡалабыҙҙа бик төрлө организациялар, мәктәптәр, балалар бақсаһы, төрлө уҡыу учреждениелары һәм предприятиелары бик әүҙем ҡатнаштылар ошо башҡорт теле йылында үткәрелгән сараларға. Саралар бик йөтмәткеле булды. Ләкин ошо пандемияға ҡарамаҫтан, беҙ сараларҙы күберәк үткәрҙек онлайн форматта инде. Мына беҙҙең ВКонтакте социаль селтәрҙә исполком құрылтай башкир деген аккаунт бар. Шунда біз бүті қатнашқан қатнашушылар ұшы аккаунтқа өділерінің фотоларын, видеороликларын алдылар. 2020-сі башқұрт тілі елі біздің Салават халқы үшін бік та оңышлы болып сықты. Башқұрт тілін өттіруге хүдімтәлі іштер башқарылды. Год башкирского языка в Салавате получился действительно непростым, но насыщенным. Мы многое сделали и обязательно будем продолжать работу в этом направлении. Как вы знаете, в этом году мы фактически завершили процедуру придания статуса Башкирского детского сада 53-му саду. Башкирской гимназии номер 25 были внесены соответствующие изменения в части организации процесса обучения и воспитание как на русском, так и на башкирском языках. Остались некоторые формальности, но важно, что сам процесс запущен и движется к своему логическому завершению. Также, как вы знаете, у нас в этом году на базе украинской школы центр языков, центр языка культур народов республики создан, где проводится обучение сразу на четырех языках, в том числе башкирском. Ну, также ведется большая другая работа, которую, собственно говоря, может быть, на первый взгляд не видно, но она обязательно есть, и, как я уже сказал, все свои обязательства мы обязательно выполним. Башқұрт тілі елі бар халықты бірләштірді. Башқұрт тілін хақлауда, үхтіруда көрәткен юғары іш хедімтәләрі үсін рәхмәт хаттары тапшырылды. Номер 25. Кунсылуиш Мухамедовна Хасаева. Просим, конечно, занять почетные места наших гостей. Быйыл 2020 елды башқұрт тілі елі етіп елан түзеріне бек шатмын. Мәктептерді бек нық иқтибар бөлінді быйылғы елді. Сағаттар көбейді ең бірінші сиратта оқысылардың қуанысы шыл бетінде. Ядосылардың, шағырдардың, оларға арналған түрлі шиғыр, хилеу, иншалар яды конкурстары көп болды. Һәм балаларға мына түрлі конкурстарға сығу мүмкінселігі сықты бетінде. Тағыла түрлі ярыштар, этноквиздар болды. Мен өзім де, мәселен, сит өлкәләге оқушыларға онлайн дәрістер бердім. Оқытушылар шулай ұқ, республикала онлайн дәрістер өткәрдік. Тағыла хатта мына халық арасында ла этноквиздар болды, ярыштар. Үреттер мына біз декабр айында балалар мен ошо башқұрт тілі елін ябуға, йомғақлауға деп үреттер конкурсы ойыштырдық, тилейткестер конкурсында онлайн қатнаштық. Шиғыр конкурстары болды тағыла, һәм шиғыри сылбыр деген флешмоб илан иттілер республикала, шунда актив қатнаштылар бүтә балаларда.
Башкорт теле елы адағына яқынлаша башланы. Елдің күдімтелері бек та қуаныслы. Мақсаттарға ерешерге, бізге бірден болуы зор ярдам көретті. Унытмайық, дүниола һәр халықтың рухи хазинаһы, халықты халық иткән бір булмышы тел ул. Салауат қалаһының Әннәби Ямих мәсете ауырлықтарға қарамастан 2020 йылда үҙенең эшен бер көнгә лә туҡтатманы. Шуға ла уларҙың эштәре юғары баһаланылар. Ямих мәсете етәкселәре рәхмәт хаттары медалдарға лайыҡ булды. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта булыр. Қалабыды Әнәби Ямих мәсете 1992 елдің 17 июлендә түділе башлай, һәм 19 ел бойына дауам итә. Мүфтінің башланғысы менән қала мәсетіне пәйғамбәрдің исемін беру қарар ителә. Мен қойда ғана болсам да, Москвада болабыз ма, Қазанда болабыз ма, шетелдә болабыз ма, сіз қоян деп сұрайлар. Біз әйтәбіз, біз Башқұртстаннан, Салават шәһәрінен деп әйтәбіз. Салават дегеш, оларның мәңіне нинди тұры килә? Салават ол Алла Тәғаләгә зикр әйтү. Алла Тәғаләне бүйіклеу деген аңылар. Олар ойлайлар, біздің шәһәрде гел изге иманлы кешеләр генә яши дип. Шуның өчен шул дәрәҗәне төшермәскә, без инде тырыштык мәчетебезгә дә пәйгамбәрбезнең исемен бирегә, пәйгамбәр мәчете дип. 2020 елда қалабыздың Әнәби Ямих мәсетендә коронавирус пандемиясына бәйле барлык катмарлыктарга карамастан, изге гамәлләр юнәлешендә бик күп эшләр башкарылды. Без бер елны да шухатым күп итеп эшләгәнебез юк иде. Алла шөкер, күп итеп бүтән южный региондагы булган имамнарны, оқытушыларны 125 кешене оқытып шығардық. Оларның құлларына дипломлар да бердік. Не үшін? Чүнкі бүгінгі күні қар бір имамы текшілген вақытта да, қар бірсін құлында ол документлар боларға тиеш дипломлар. Әгер болмаса, ол дұрыс үшін алып барман кісі бола. Оны дипломны олған вақыттағына да біз оларына біләбіз. Ненде әрәуіште, дұрыс болған ма, өзі біздің елоларына кірткенлер ма, юк ма, чүнкі вақыт жетті, әкіртін-әкіртін ғына дейіні біздің дұрыс етіп олып бара тұрған вақытлары. Мұна шуын үшін мен беректі шотман оларының бүтінсіне де шуқатным дипломларын құлыларын алғандары үшін. Хамда енді біздің мұнда мәсеттің ішіндегі ғына 1800 квадрат юл салынды. Анысы да бек мүхіміш, зор істеп атала. Хамда беректі көркемі біздің ирзатларынықы, қатын-қызларының тахаратханалары ішіленді. Хамда енді, біз білесігіз, бігіректі енді көркем, біздің 75 жылық бітенді соғышының өткені, өтті бітенді юбилейі. Шул вақытта Москвадан алып қайтып, 9 яшіл шыршылар отырттық. Мұна мұнысы бігіректі көркем, не үшін? Шүнкі ол бітенді ата-бабаларызын іске алу. Ол бітенді өткен вақытта да дұға қылу. Не үшін дегенде, бұл дүниодан бүтен мәңгілік дүниясы кеткендерге дұғадан басқа бір әбірді керекмей. Шын үшін де мен өлейм, бігерек те шушы ішілерін ішілегенден үшін мен бігерек тәндік шатланам. Хамда тағы да көркем ішілерінің арасында біздің мәштебізнің тұшқы яқтан бүтін жерінде оқ неге бұяуға бұяп көйдік. Мұнысы да бік зор іш. Анасын бік те күңілімде бар еді 49 метрлі мәңарыға ой білен шарына міндіріп көйетірген. Анысын да біз істеп қоя алдық. Соның үшін енді көп істер істен деп шотландырғана тұрып қала. Шуны да білдіріп өтерге керек. Бұйыл Рәсей мұсылмандары Өзәк Диния Назараты рәйесі, юғары мүфті Тарғат Тәждин Рамил Хадрат Насировты, юғары награда Мұхаммад Расулуллах Мұхаммад Аллаһы Илсеһе тиген медалман бүләкләне. Бұл награда иман һәм ватан хақына күп йыллық һәм бик һәйбәт хезмәт, йәмғиәтте дини әхлаҡ китергеүгә ҙур өлөш индергән иманлы ата-бабаларыбыҙҙың тарихы һәм дини мираҫын һаҡлау, тыныслыҡты, татыулыҡты һәм халыҡтарҙың Рәсәй традицион конференцияларының изге хеҙмәттәшлеген нығытыу өсөн бирелгән. Шуны иғтибарға лайық. Хұңғы 232 ел ісінде бұл награданы тек 7 етәксігіне алған. Мен өлем, әгер де әдем баласының бұл нәрсегінде вақытында өзінің ниеті дұрыс болса, қамда езгілік білен ғына дұрыслік білен ясаса, мен өлем, ондай бүләкләр, ондай лайықлар алырлар деп ұшанам мен. Біз мұнда 32 ел бойы қызмет етеміз. Бір вақытта да біздің ой фікірімізде оламалар болмады, оламай фікірлер. Не үшін? Шүнкі біз ұляды қар вақытта да дүрістікке тұтынып. Құрән екенімізде бар шындай аят. Дүрістік ол ауыр болса да барын үстінлік алар деген. Мұна 32 ел ішінде шыны қамында дәлелеп кетіріп шығара алғаны бізге мен бек шат.
Киләһе 2021 йылға ла Әнәбия Мехмәзиде ҙур пландар менән йәшәй. Мәсет эргәһендә ике ҡатлы мәҙрәсә төҙөү, шунда ҡунаҡхана, ашхана, дауахана һәм башҡалар буласаҡ. Һәм уйланған эштәрҙе нисек тормошҡа ашырыу буйынса эшләйәсәк бит тине Әнәбия Мехмәзиде итәксе мөфтий Рәмил Хәҙрәт Насыров. Ошоның менән йәнтейәк тапшырыуы тамам. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе аҙнала һеҙҙе яңы тапшырыуҙар көтә. Артабан да беҙҙең менән ҡалығыҙ.